Талдықорғандық еңбек және соғыс ардагерлері бүгін ұлық мерекен ұлықтады. Олар ардагерлер үйіне жиналып, келген қонақтар мен қарияларға Наурыз көже беріп, бір-біріне сый жасады. Мерекелік дастархан басына жиылған қарттар бұрынырақ Наурыз мерекесі қалай тойланғандығын айтып, естеліктермен бөлісті. Ал жергілікті өнерпаздар ардагерлерге арнап концерт қойып, бір серпілтіп тастады. Жалпы Алматы облысында 200 мыңға жуық зейнеткер тұрады. Олардың 355-і Ұлы Отан соғысының ардагері. Бір кеңес одағының батыры және үш социалистік еңбек ері бар. Сонымен қатар 70-ден астам 100 жасаған қария тұрады. Наурыз дегеніміз жылдың басы, көктемде бүкіл тіршілік жан-жануардың бәрі оянатын нағыз жылдың басы. Осы уақытта мына біздің халқымыз осы тойды өткізіп, бірлік, ауызбіршілік осының бәріне әлгі өте қозғау салатын мейрам.